енді банктер халықтың жеке мәліметін бірыңғай ережемен сақтауға міндетті қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігі жаңа талап бірінші қаңтардан бастап енгізілетінін хабарлады бұл елдің жеке дерегін қорғап ақпараттық қауіпсіздікті сақтау үшін іске аспақ әсіресе өзге адамның мәліметін пайдаланып атынан несие рәсімдейтіндерге тосқауыл қояды дейді мамандар талап тек банктерге ғана емес барлық қаржы ұйымына ортақ агенттік алдағы уақытта сақтандыру компаниялары мен бағалы қағаздар нарығына да осындай ереже енгізуді жоспарлап отыр